Ақтаулық көпбалалы ана Мәншүк Құрбанбаева өз таңдауын жасады. Еліміз үшін маңызды күннен қалыс қалмай, референдумға белсенді атсалысты. Бұл тарихи күн балалардың болашағы мен елдің дамуы үшін маңызды дейді ол. Мәншүк Құрбанбаева қаладағы көпбалалы аналардың бірі, 6 перзенті бар 37 жастағы ана нөмір 255-ші референдум учаскесіне отбасымен келіп өз таңдауын жасады. Үнемі елімізде болып жатқан саяси науқандардан қалыс қалмай қатысып келеді. Айтуынша, бұл референдум балаларымыздың болашағы үшін маңызды. Отбасымдағы балаларымды алып келген себебім, болашақта бұлар да өз таңдауын жасау үшін алып келдім. Балалар біздің болашағымыз, өткені біз бүгін өзіміздің таңдауымыз жасасақ, болашақта олар өз таңдауын жасайды. Және біз осы референдумда өзіміздің таңдауымызды жолдасымыз екеуміз жасадық. Нөмірі 255-ші референдум учаскесінің төрағасы ұстанымы айқын көпбалалы отбасыға сыйлық табыстады. Жалпы бұл жерге 2500-ден астам ақтаулық тіркелген, ал 3 сағаттың ішінде оның 300-ге жуығы келіп таңдауларын жасаған. Референдумның әрине еліміз үшін маңызды, және референдумды үкімет халықтың алдына салып, халықтың ой-пікірімен санасуы өте дұрыс деп санаймын. Оны өздері саналы түрде азаматтарда қолдап, осы референдумға әрбіріміздің өзіміздің дауысымыз қажет ау, дауысымыз саналады ау, дауысымыз қажет ау деген азаматтар сондықтан да келіп жатыр деп ойлаймын. Ең маңызды халықпен санасу үкіметтің және халықтың ойымен пікірі. Бақылаушылар келіп отыр мына, екі бақылаушы келді қатысып отыр. Таңертеңнен бері халықтың келуі тоқтап жатқан жоқ, келіп жатыр. Айта кетейік, бұл референдум учаскесінде дауыс беру үшін барлығына жағдай жасалған. Әсіресе арнай қажеттілігі бар жандар еш кедергісіз таңдауын жасай алады. Жансая Жанзақ, Ролан Әметұлы, Дидар.